сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар. Бүгін өтетін тақырыбымыз пропорция жайлы болмақ. Және де осы пропорцияның түрлерін полностью айта кететін боламын. Мысалға пропорция неше түрі бар? Бізде үш түрі бар, иә. Тура пропорция, кері пропорция және аралас пропорция. И соңында масштаб деген тақырыпты плюс бонус ретінде үйретемін тоже. Сіздерге подарок болсын. Ал кеттік, ендеше пропорцияның түрлеріне көшейік. Тура пропорция дейді. Есеп шығармайды түсіндіріп кетейін. Тура пропорция дегеніміз екі шамамызда артады, бір шамамызда кемейді. Ол қалай деп жатқан шығарсыздар, иә? Мысалы андай қараңыздар, 2 килограмм картоп базарда сол 300 теңге тұрсын, 300 теңге тұрсын, иә. Ал 4 килограмм картоп қанша теңге тұрады деген сияқты есеп қояды. Мына 300 теңге тұрса, соны 2 көбейтеміз, 600 теңге. 600 теңге. Қараңыздар, бұл жерде білетін байқайтын нәрсеміз, қараңыздар, 2 килограмм 4 килограмм болды, көрдіңіздер ма? Килограмм артқан сайын бағасы да арта береді, яғни бір шама жоғарылаған сайын екінші шамада тоже бірдей жоғарылайды. Сондай кезде ғана тура пропорцияны қолданамыз. То есть мынандай болмау керек та, біреу бағасы артқан кезде екіншісі түсіп кетті деген нәрсе болмайды, ондай қарама қарсы болмайды. Ол кезде бізде ол кері пропорция болып кетеді. Атайып тұр, ол тура пропорция, яғни екі шамада бірдей өседі. Если тура пропорция екеніне көзіңіз жетсе, былай икс қылып көбейте саласыз, болды. Соны есеп шығады, ол болмайды. Мысалы мына 600 теңге деген белгісі қояйық, икс қылып көбейте саламыз, сонда 2 көбейтілген икс тең 4 көбейтілген 300. Көрдіңіздер ма, икс мына жақта көбейтіліп тұр, екіге екінің жағын бөлу өтеді, сонда икс тең 4 көбейтілген 300 бөлінген 2. Мынамен қысқарады, 2 тең 600 теңге. Көрдіңіздер ма? Осылай икс қылып көбейте саласыздар тура пропорция кесе. Ал тура пропорция екенін қалай ажыратамыз? Шаманың екеуі бірдей көбейеді немесе азаяды. Так, кеттік, ендеше көп сөйлемей есеп шығарайық, иә. Мысалға бізде мына есеп берілсін. Сұлу базардан 238 алма деп алған. Ішінде бұл алмаларды сұлу және оның екі інісі сәйкесінше 6 және 7 және 1 қатынасында етіп бөліп алды. Сұлу өзіне неше алма алған дейді. Получается 6, 7, 2-тің қатынасында бөлген. Бірақ ол қатынастары жайлы айтқан бізге. 6, 7, 2, 1. Оны білмейтіндіктен 6, 7, 1-ді x деп аламыз. 6x қосылған 7x қосылған 1x. Көрдіңіздер ма? Осындай қатынасында алған бүкіл алманы. Получается соларды қоссақ неше шығады? 238 барлық алма шығады. Міне болды, осы теңдеуді шығарсамыз. 6 қосылған 7 көбейтілген 1 бізде неше x болады? 14x болады. Тең 238. Так, 14 көбейтіліп 4. Ол теңдеудің келесі бетіне не өтеді бізде балалар? Теңдеудің келесі бетіне бөлу болып өтеді. Сонда 238 бөлінген 14 болады. Көрдіңіздер ма? Көбейтіліп 4, келесі бетке бөлу болып өткіздік. Ол деген сөз x тең қанша? 17. x тең 17. Біз только x-ті таптық. А біз енді 6x деген бірінші қатынас, ол сұлу деп тұрған. Қалған мынау екі інісі. Інісі тоже інісі. Сұлудікі 6x еді. 6x ол сұлудікі. Сонда біз только орнына қоя салады екенбіз. 6 бөлігіден x-тің орнына қоямыз. Мына жерде тапқанымызды қоямыз x-тің орнына. X-тің 17 болады. 17 тең 60, 47, 102 алма екен. Түсініңіз, иә, тура пропорция деген. Ал кері пропорция тура жаңағының керісіншесі. Бізде жаңа шама бірдей артты, несі бірдей кеміді ғой, одан керісінше жүреді, қараңыздар. 50 километр сағат берілген жаза, 50 километр сағат 6 сағатта жетсе, бір қаладан екінші қалаға жүріп жатыр ғой, керек бір машинаша. 50 километр сағатпен асықпай кәдімгідей үшінші торысқа салып қойып машинамен келе жатыр, иә, 6 сағатта жеткен. Ал осы машинаны жылдамдатсақ 75 километр, яғни 4-ші или 5-ші скоростқа салады да 75 километр сағатына дейді. Сағатына. 75 километр сағатына жүретін болса, ол неше сағатта жүреді? Неше сағат, көрдіңіздер ме? Неше сағат. Белгісіз ғой бізде неше сағат екен. X сағат деп аласыздар. Көрдіңіздер ме? Ол жетсе бұл жерде жаңағының не үшін керісіншесі, қараңыздар, 50 километр сағат деді, ол 75 километр сағат болды. Километр сағаты көбейіп жатыр. Неше уақытта жететіні не істейді, сонда уақыты азаяды. Потому что ойлаңыздаршы, 50 км сағатпен жай келе жатыр да, ол көп уақыт жұмсайды. Ал 75 км сағатпен тез жүретін болса, ол аз уақытта жетеді.
алты сағаттан да аздау жетеді. Сонда бұл жерде мына километр сағаты артқан сайын елуден жетпіске көбейді, сағаты не істейді сонда азаяды. Алты сағатта жететін, төрт сағатта жететін қуат болмаса үш сағатта жететін қуатты көрдіңіз бе? Уже стрелка екі жаққа бір біріне қарама қарсы болып тұр. Бұл бізде бұндай кезде кері пропорция. Ал кері пропорцияда қалай шығарамыз? Жаңа тура пропорцияда x қойдық қой, ал бұда көршісіне көбейтеміз. Көршісіне сонда елуді көбейтеміз алтыға, елу көбейтілген алты тең жетпіс бес көбейтілген x, жетпіс бес көбейтілген x, елу көбейтілген алты так бізде үш жүз бола берсін, тең жетпіс бес көбейтілген x. Жетпіс бес көбейтіліп тұр, ол келесі сетке бөлу көбейтеді, бөлу. Сонда үш жүз көбейтілген үш жүз бөлінген жетпіс бес тең x бар. 300-ді 75-ке бөлетін болсақ, 50 2 4 болады. X тең 4. Шықты оқушылар. Кері пропорция деген осы. Аралас пропорция дегеніміз 3 шама болады. Қараңыздар, 10 бөлінсе 30 тағы и 5 бөлінсе көрдіңіздер ме? 3 бізде шамамыз. Бұның да формуласыз оңай жолын үйретем. Қараңыздар, бұндай кезде аралас пропорция дегеніміз 3 шамадан келген кезде былай бөлшексіз тастар, теңдестерді тағы бөлшексіз тастар. Түсінікті ғой. Енді қараңыздар, 10 жұмысшы мен 30 сағат. Сағат пен жұмысшы всегда бір біріне көтіліп жүреді. Сонда 10 жұмысшы көрген 30 сағат дейміз. Ал неше бөлшек жасалғаны ол теңдеудің арбетіне келеді. Оң жағы қарай. 5, 5 бөлшек жасаған. Теңдеудің келесі бетіне жазып қойдым. 15 жұмысшы 10 бөлшек. Бұл да сәйкесінше дәл осындай жазамыз. Бірақ астына 15 жұмысшы 15 жұмысшы жазамыз. 10 бөлшекті дейді. Бөлшек қаға жазатын едік? Оны теңдеудің келесі бетіне жазамыз. Бөлшекті оны неше сағатта, бұныңыз неше сағатта дайындайды дейді. X сағат қой, значит білмейміз ғой. Ал бізде сағатпен жұмысшы бірге жүретін еді, иә? Сонда мына жерде 15 жұмысшыға көбейтеміз сағатты. Сағат x болғандықтан x деп аламыз. Болды, ары қарай былай былай пропорцияға көбейтеміз. Сол кезде бізде не болады? Сонда 15 көбейтілген x көбейтілген 5 болады. Мына 5-ке көбейтіліп тұр ғой, өйткені. Енді 10-ға 30-ды көбейтсек мына жерде 300 болады. 300-ді тағы да мына жерде 10-ға көбейт дейді. X көбейтеміз ғой. Сонда 300 көбейтілген 10 болып тұр ғой. X тең 5 пен 11 x-ға бөлініп тұр ғой, теңдеудің келесі сетіне бөлу бөледі. Сонда 300 бөлінген 10 бөлінген 15 көбейтілген 5. 300 пен 15 қысқартып жіберсек мына жерде неше қалады? 20 қалады. 20 мен 5-ті қысқартып жіберсек мына жерде 4 қалады. 4-ті 10-ға бөлсек x тең 40. Түсіндіңіздер иә? Аралық пропорция түсінігі ойлайын, енді мақтапқа өтейік. Мақтап дегеніміз бізде ол оп оңай нәрсе. Қазір көрсетейін, мына жақта жазып көрсетейін. Мысалға бір карта берілді. Мына Астанадан белгілі бір қалаға там Қарағанды болсын, сол қалаға дейінгі мына картадағы сызбасы. Масштаб деген болмасын, былай қараңыздар. Масштаб теңдестерді картадағы ұзындықты бөлеміз шын өмірдегі ұзындыққа. Картадан бітіп сызғыш қойып или бірдеңе қойып өлшеп көрсеңіздер примерно 200 сантиметр болу керек, или 5 сантиметр болсын, 5 сантиметр. Шын өмірдегі ұзындығы Астана мен Қарағандының 2,5 километр болсын. 2,5 километрді сантиметрге айналдырса 2,5 километр или 25 километр болсын. 25 километрді Көкшетау дейік, шөтір болып кетті. 25 километр шықпайды ғой. 25 километрді метрге айналдырсақ 25 мың метр болады. 25 метрді сантиметрге айналдырсақ тағы 2 нөл қосамыз, иә. Километрді всегда сантиметрге айналдыруды ұмытпаңыздар, иә оқушылар. Болды, шын өмірдегі ұзындықты бөлеміз, картадағы ұзындықты бөлеміз шын өмірдегі ұзындыққа. Болды, осымен есеп шығар. Тең дегенімізді 5 пен 25 қысқартып кетеді. Саған 5-тен береміз, саған 1-ден береміз. Сонда 1 бөлінген 500 мың тұр ғой, 500 мың сантиметр. Картаның бір үстінде тұратын еді ғой, бір бөлінген сол осыдан шыққан, 500 мыңды не жазамыз? Көрдіңіздер ма? Масштаб деген дәл осы. Қатты қиын емес. Енді өзіп есеп көрейік. Яғни есеп берді, бір бөлінген деп, бір бөлінген деп тұр мына жерде. Тура солай өз берілгенде жазып отырмын, бір бөлу 500 мың. Тең дейміз да, енді нарықтағы есепке теңестіре саламыз, есеп шығады. 4,5 сантиметр болса дейді, картадағы 2
қаланың арасы 4,5 сантиметр. Картада өзіміз қайға қоятын едік, үстіне қоямыз, 4,5 сантиметр бөлінген. Олардың мекендегі шын мәндегі арақашықтығын, шын мәндегі арақашықтық белгісі сондықтан икс деп аламыз. Кейін икс тең деп шығатын болсақ, икске бірді көбейтеміз, 4,5-ға мәнді көбейтеміз. Икс тең, так, 22 де 5, 22 де 5, 5 шығады. И арқасына нөлдер көп басыңыз мінекей. Есеп дайын. Енді қалар ғой дейді. Асан Жандос Талғат бір қап жаңғақты бөліп алды дейді. Шатасып болшы мейіз болайық. Асан, Талғат, Жандос. Асан жаңғақтың 8-ден 3 бөлігін дейді. Асан сөйіп қоймыз да 8-ден 3 бөлігін. Ал Талғат Асанның жартысындай алып дейді. Асанның жартысын алып дейді. Ол деген сөз Асан бөлінген 2 деген сөз. Немесе Асан 8-дің 3 8 8 бөліктің 3-ін ғана алды ғой. Сол 3 бөліктің жартысы қанша болады? 1,5 болады. Сонда 8-ден 1,5 бөлігін алған ғой. Өйткені Асанның жартысын алған ғой. Дұрыс па? Ал Жандос қалған 140 жаңалықты алды. 140 жаңалық. Получается, 8-дің 3 бөлігі кетті. Мына жақта 1,5 бөлігі кетті. Сонда 8-дің қанша бөлігі кетті? 3-ке қосамыз 1,5-ды. 4,5. 8-ден 4,5-ды қосса қанша? 3,5. Сонда 8 бөліктің 3,5 бөлігі қалған ғой. Яқта түсіндіңіздер ме? Получается, мынандай ғой. Мысалы, общий қанша? Біз общий бөлмеген ғой. Общий бір қалған кезде қосын. Сонда 8 бөлікке бөлген ғой. Осылай түсіндіңіздер ме? 8 бөлікке бөлген. Біз соның 3-ін асан алған тұр ғой. 1-ін, 2-ін, 3-ін асан алған ғой. 1,5-ы, 1,5-ы. Жартысын. Бұл қанша бөлік қалып тұр мына жерде? 1 бөлік, 2 бөлік, 3 бөлік, 3,5. Көрдіңіздер ме? Сол үшін әзірге 3,5 деп жаздым. Түсінбей қалып жүрмеңіздер. Получается, 8 бөліктің 3,5 бөлігі нешеге дейін болып тұр бізде? 140-қа дейін болып тұр. Өйткені ең соңғы кеткен 140. Енді 140-ты 3,5-ға бөлсеңіздер 1 бөлік шығады. 140 бөлінген 3,5. Потому что 8-дің 3,5 бөлігі 140-қа тең болып тұр ғой. Бұл жерде өзіңіз бір бөлік шығар. Ол 40. Сонда бір бөлік. Бөлік. Тең 40-қа екен. Түсіндіңіздер ме? Так, келесі мақсат. Ол жаңағыдай. Ол болмайды. Тек былай жазайық. Бір бөлінген дейміз да. Астына жазамыз. Тең дейміз параллельный. 3,5 екі қаланың арасы, картадағы екі қаланың арасы 3,5. Картадағы ұзындық бізде 3-тен жазылады. Олар мекендегі арақашықтық. Мекендегі арақашықтық. Шын өмірдегі арақашықтық. Ол белгісіз, сонда x деп аламыз. Олар былай көбейте саламыз. Есеп шықтық x тең. Так, 3,5-ға көбейтеміз. 300 мыңды. 3,5-ге көбейтеміз. 300 мыңды. 3,5-ге көбейтеміз. 300 мыңды. Так, былай шығарамыз. 10 мың. 12 оқушылар есеп шықты. Келесі. Тапсырманы 30 жұмысшы 6 күнде орындайды дейді. Егер жұмысшылар саны 20% процентке өссе, осы тапсырманы қанша күнде орындайтын еді? Мейлі, жұмысшылардың саны 20%-ға өссе де, 20%-ы 30%-ын 20%-ын нешеге дейін екен тұрғы болу керек. 20%. 30 жұмысшының 10%-ы нешеге тең болады? 3-ке тең. 3-ке тең 10%-ы. 20%-ы сонда 6-ға тең болып тұр ғой. 6-ға тең. 30 бетек 30 жұмысшы 6 күнде орындайтын болса бір жұмыста. 20%-ға өссе дейді. Сонда 20%-ға өскенде біз неше шықты одан? 10%-ы 3-ке тең. 20%-ы 6-ға тең болады. Сонда 6 жұмысшы қосамыз. 36 жұмысшы болып кетеді екен. Сонда 20%-ға өсірсек процентін 36 жұмысшы болып кетеді. Осы тапсырма неше күнде орындайды дейді. X күнді қой. Жұмысшылар санын қараңыздар. Жұмысшылар санын артқан сайын күні азая береді. Өйткені жұмысшылар көп болса біз тезірек бітіріп тастаймыз ғой. Түсінікті ғой. Жұмысшылар санын артқан сайын олар кемей береді. Егер қарап тұр, бұл қандай пропорция? Бізде тура ма, кері ма? Кері пропорция иә.
өйткені жұмысшылар көбейген сайын уақыт азаяды, өйткені дистрикт кіреді ғой, сол үшін көршілеріне көбейтеміз. Тура пропорцияның ережесі сондай, кері пропорцияның ережесі сондай елде оқушылар. Сонда бізде получается 30 көбейтілген 6 тең 36 бөлінген x тең 30 бөлінген 6 бөлінген 36. 30 бөлінген 6 қысқарады, 6-тан береміз. 6 мен 30 қысқарады, 15 тең береді. X тең 5. 5 күнде біз еткен бұрын. Келесі есе. Пойыз тұрақты жылдамдықта бір қалыпты жүріспен 2 сағатта 140 километр, 144 километр жол жүрді дейді. 2 сағатта 144 километр жүрген. Ол 5 сағатта дейді. 5 сағат дейді. Қанша жол жүрді дейді. Белгісіз ғой, значит, 2 сағатта. Енді ойша ойластырайық. Ол 2 сағатта 140 километр жүретін болса 144. 5 сағатта одан да көп жүреді, ол дұрыс па? Одан да көп жүреді. Сонда сағаты көбейген сайын жүретін жолы да көбейеді. Екеуі де бірдей көбейіп тұр. Ол қандай пропорция бізде? Тура пропорция, иә. Ал тура пропорцияда x қойдық. Сонда 2 көбейген x тең 144 көбейген 5. x тең 2 көбейіп тұр. Келесі ретке ол не өтеді? Бөлу өтеді, иә. 5 бөлінген 2 болады. 2 мен 144-ті қысқартамыз. 72 болады. 72-ге 5 көбейеміз. Сонда позициясы x тең 2-ні 5-ке көбейтетін болса, так. 360 болады екен. 360. 144 километр, сонда 360 километр жүреді екен ғой. 5 сағатта. Келесі. 10 оқушы. Біздің қараңыздар, 10 оқушы саны 10 берілген. Еще минут берілген, еще есеп берілген, үш нәрсе беріліп тұр, аралас пропорция. Одан есептедік біз, бөлшек саны тең, тағы бөлшек саны. Мен кеттік, 10 оқушы 30 минутта дейді, оқушымен уақыт бірге жүреді деп айттым. 10 бөлінген 30. 25 деп шығаратын болса, есепті келесі ретке қоямыз. 15 оқушы дейді, 15 оқушы. 20 есепті неше минутта шығаратынын табыңыз. Неше минут, минуты белгісіз, сонда 15 оқушыға бөлгенбіз 8 минутта. Тең 57-ті шығаратын. Тамызда. Ол, мына теңде құрастырдық, арға x көбейте саламыз. Ол деген сөз 15x көбейтілген 25 тең. 2 көбейтілген 10 көбейтілген 30. 15 пен 25 x-ке көбейтіліп тұр. Ол теңдеудің келесі ретінде бөлініп отырсын x тең. 50 көбейтілген 10 көбейтілген 30 шыға берсін. Бөлінген 15 бөлінген 25. Так. Бақ қысқартсақ болады. 15-тің так так. 10-ды қысқартсақ болады 5-ке. 2 болады, онда 3 болады. Кешірім сұраймын, мен жерден шығып кетті. Қайтадан кірейік. Так, қысқарттық. Так, 2 болды, мен жерде 3 болды. Біз енді 3 беремін, 30-ды қысқартып жібереміз. 2-ні 3-ке бөлсек, яғни бірден бөл, жақын 10-ға береміз. 25 пен 50-ді қысқартамыз. Бірден бөл, 2-ден бөл. 2 бөлген, 2 бөлген, 10 неше болады бізде? 4 40 болды, сонда x тең 40 минутта екен ғой, 40 минут деп есеп шығарады екен. Түсіндіңіздер ғой оқушылар, тура кері араластың разницасын түсіндіңіздер деп ойлаймын. Қош сау саламатта көрсек, келесі сабақта бұйырса жақсы түсінбей қалсаңыздар қайталап көріңіздер, иә. Жақсы сау болыңыздар.